Мундиальдың екінші күні тосын сыйға көп болды. Күтпеген жерден Нидерланд құрамасы Испания командасын ойсыра тұтты. Есеп 5-1. 51 жыл қатарынан қақпаларына 5-1-дей гол жіберіп көрмеген Испания кеше аң-таң. Ойын барысында бірінші болып есеп ашқан қазіргі әлем чемпиондары. Диего Коста алып берген пенальтиді жүзеге асырған Хаби Алонсо. 44-ші минутте Икер Касильяс қақпасына бір гол жіберіп алды. Есеп 1-1. Голландиялықтардың керемет шабуылынан кейін испаниялық голкипер өз-өзіне келе алмады. Ван Перси голды баспен соққан болатын. Одан кейін соғылған 4 голда жауқарлы көрінді. Кеше өткен қалған 2 матч Нидерландтың көлеңкесінде қалды. Мексика мен Камерун құрамалары алаңға шыға салысымен қызық ойын көрсетті. Алайда матчтың бас рефериі Уилмар Ролден Перес бапкерлер мен жанкүйерлердің біраз жүйкесін жұқартты. Ол Мексика соққан 2 голды Камерунның 1 голын есептемей қойды. Өзін мықты спортшы жағынан көрсете алмаған Джованни дос Сантос 2 рет ойыннан тыс қалды. Алайда әріптесіне уақытылы пас беріп, жанкүйерлерінің алдында ақталып шықты десек те болады. Өйткені ол берген допты 19-ші нөмірлі пенальти қақпаға дәл жіберді. Кеше күннің үшінші матчы Чили мен Австралия арасындағы кездесуде қызықты сәттерге толы болды. Бірінші минуттен бастаманы өз қолына алған қызылдар 14-ші минутте гол соқты. Қақпашы мен қорғаушыларды әдемі алдаған Санчес дегеніне жетті. 2 минуттен кейін Мэттью Райан қақпасына тағы да шабуыл жасалды. Гол соққан Жорже Вальдивия. Сан-Паулу үміт артқан Тим Кехил бапкердің сенімін ақтады. Алайда бұл гол ойын нәтижесін өзгерте алмады. Өйткені шаршаған әріптесін ауыстырған Жан Босежур Чили құрамасы үшін тағы гол салып, ойын есебін 3-1-ге жетті. Бүгін 22:00-де Колумбия мен Греция құрамалары кездеседі. Цитобындағы матч қызықты болады деп күтілуде. Өйткені бәсекелестердің екеуі де тең мүмкіншілікке ие. FIFA рейтингісінде де олар бір-біріне жақын орналасқан. Лос Кафетерас 8-ші орында болса, грекиялықтар 12-шісіне жайғасқан. Биыл Колумбия спортшыларына үлкен үміт артқан болатын, алайда чемпионат алдында жарақат алған Радамель Фалькао, Луис Перея, Альдо Рамирес пен Эдвин Валенсия мундиальға қатыса алмайтын болды. Д-тобындағы Уругвай мен Коста-Рика бүгін сағат түнгі бірде Кастелан стадионында жүздеседі. Африкада өткен чемпионатта жартылай финалға жеткен Уругвай құрамасы Германия мен 3-ші орынға таласта Бундестимнен ұтылып қалған болатын. Қазір FIFA тізімінде бұлар 7-ші орында. Команда құрамында шабуылшылардың ең мықты деген тізбе іріктелген. Олар Кристиан Стуани, Луис Суарес және Эдинсон Кавани. Коста-Рика құрамасы болса 2006 жылы тек топтық сатыға ғана көтеріле алғандармен мақтана алады. Таңғы сағат 4-те болатын Англия мен Италия арасындағы ойынды көрермендер тағаттана күтуде. Футбол отаны саналатын Англия әлем чемпионатын тек бір-ақ рет 66 жыл ұтқан болатын. Әлбетте құрама жұлдызы Уэйн Руни. Онымен қоса команданың мықты жартылай қорғаушылары бар. Тәжірибелі Стивен Джерард пен Фрэнк Лэмпард, жас ойыншылар Джек Уилшер мен Алекс Оксен Чемберлен. Мундиальді 4 рет ұтқан италиялықтар сенімді ойыншыларына үміт артып отыр. Леонардо Бонуччи, Даниэле де Росси, Тиаго Мотта және Андреа Пирло. Оған қоса макарондықтардың қатары мінезі шатақ Марио Балотелли де бар. Пернамбуко аренасында өтетін Кот-д'Ивуар мен Жапония арасындағы матчтың қорытындысын ертең біле аласыздар. Құрамалар 93 жылдан бері 3 рет кездесіпті. Оның екеуінде күншығыс елінің өкілдері 1-0 есебімен жеңіске қол жеткізген. Бразилияда жеңілге бел буған пілдер самурайларды тізе бүктіре ме, ол туралы ертең таңертең айтамыз.